Ребята, нөлден бизнес бастаудың нақты 5 қадамы. Ең бірінші, саған дұрыс ниша табу керек. Өзіңнің сүйікті ісіңмен айналыссаң, вообще күшті. Ол үшін икигайды пайдаланасың. Икигай арқылы өзіңнің сүйікті ісіңді қолыңнан келетін болу керек, адамдарға керек болу керек, и адамдар ақша төлеуге дайын болу керек. Осы сенің нишаң бола алады. Бұл бір. Екінші, сен осы нишаны аласың да, Инстаграм ашасың. И MVP тест жасайсың. MVP тест дегеніміз ауа сату. Яғни сенде жоқ затты, өнімді, услуганы Инстаграм арқылы продавать ету керек болады. Үшінші, саған анализ жасау керек. Сату үшін анализ жасау керек. Анализда сен конкуренттеріңнен полный бәрін, бағасы, қалай болатыны, барлығын сұрап, бәрін білу керексің. Конкурентке, өнімге анализ жасайсың. Төртінші, сен тұрасың да, алғашқы клиенттеріңді табасың. Ол үшін сен мықты видео түсіресің, TikTok видео түсіресің немесе продвижение Инстаграмды пайдаланасың. Ал бесінші нақты қадам ол менің жақында өтетін интенсивім болады, соған келіп қатыссаң болады. Онлайнда, офлайнда қатысуға болады. Ол жерде мен